Түркістан облысында 170 мың шағын және орта бизнес субъектілері жұмыс істеп тұр. Биыл олардың саны 26,5 мыңға артқан. Облыс әкімі Дархан Сатыбалды, Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын қорғау жөніндегі уәкілі Рустам Жүрсінов және Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палата басқармасы төрағасының орынбасары Ербол Өстеміровпен кездесті. Кездесуде өңірді кәсіпкерлікті дамыту, қолдау көрсету және өзге де мәселелер талқыланды. Өңір басшысы кәсіпорындар мен жаңа жұмыс орындарын ашу басым бағыт екеніне тоқталды.